Әлемнің ақыны атанған Олжас Сүлейменовтің атақты «Анама» деген өлеңін бағдарламасын оқып берейін. «Но людям я не лгал, хотя и не мог» Олжас Сүлейменов. «Не туралы бола ол, ашық аспан астындағы өмір жайлы мәңгілікке сөндірмейтін шырағым, асықпайтын кешқұрым шақыр мен аралауға қиялымның мен көрмеген тұрағын көктемдегі торғайдай, әлде күзгі қаздардай қанаттарым жарт әлемді шарлап ұшты асығып, Лимпопоның өзенінде қауырсын матырап, Цейлон жақтан соққан тәтті желге де құлаш серме басылып, не туралы мына жол өзімдікін дұрыс десем, өзім жерге сынап ол, пайғамбардың әкесі емес, бірақ ол, жуас болдың жуас пен, құлқымын жұмсамағын бірақ сен, мен де солай істегенмін, расында ант етемін, қара жол, көмек қолын созалмадым бәріне, мен бір құдай емеспін ғой әрине, қауқар бар ма жалғыз жаяу ақында, бар сұрақтың табалмадым жауабын, қолдан келіп тұрса да қалай да адамдарды алдаған жоқ алайын.